Шығыс Қазақстан облысында пара алғаны үшін 4 мемлекеттік қызметкер қамауға алынды. Олар облыстық сәулет құрылыс басқармасының мамандары. Мына кадрларда басқарманың лицензиялау бөлімінің бас маманы Дусупов деген азаматтың пара алып жатқаны анық көрініп тұр. Кейін ол сыртқа шығып ақшаны лақтырып полицейлерден қашпаққа әрекет жасайды. Дусуповтан бөлек сәулет құрылыс басқармасы бастығының орынбасары Мукеев, лицензиялау бөлімінің бастығы Ракишев және олармен сыбайлас болды деген күдікпен Шерияздановы айыпталып жатыр. Олардың құрылыс монтаждау жұмыстарына мемлекеттік лицензия беру және бұрын берілген лицензиялардың мерзімін ұзарту үшін үнемі пара талап етіп отырғаны анықталды, дейді қаржы полицейлері. Құрылыс монтаждау жұмыстарына лицензияны беру үшін 150 мың теңге пара алды деген күдікпен лицензиялау бөлімінің бастығы Ракишев пен осы бөлімнің бас маманы Дусупов ұсталды. Ағымдағы жылғы 13 қазанда оларға қатысты пара алу фактілері бойынша қылмыстық істер қозғалды. 16 қазанда олар сот санкциясымен қамауға алынды. Одан әрі жүргізілген жедел іздестіру шараларымен Шығыс Қазақстан облысының сәулет құрылыстық бақылау басқармасы бастығының орынбасары Мукеевтің құрылыс монтаждау жұмыстарының лицензияларын беру және оның мерзімін ұзарту үшін жалпы көлемі 300 мың теңге пара алу фактілері анықталды.